Таңмен таласа тұрып, білім ордасына асығамын. Бұл менің арманымның алғашқы баспалдағы. Мен Нұрғали Ибраһим Еркебұланұлы, Түркістан облысы Қазығұрт ауданы Қызылата ауылындағы Қызылата мектебінің 6-сынып оқушысымын. Білімді мұғалімдермен бірге білім нәрін сіңіріп, жаңа дүниелерді үйренемін. Өйткені табыс тәртіп пен талаптың нәтижесі. Менің бір аптам бос өтпейді. Аптаның 3 күнінде күрес үйірмесіне барамын. Жігерімді жанып, рухымды шынайтамын. Ал қалған 3 күнде Шымкент қаласындағы Ай-Плюс оқу орталығына қосымша білім аламын. Білім мен спорт мен үшін қатар дамитын қос қанат. Күн сайын тер төгіп, өзімді шыңдаймын. Жетістігім қажырлы еңбектің жемісі. Аудан әкімінің алғысын алу маған үлкен күш берді. Ал ендігі мақсатым өз отанымды, туған ауылым Қызылатаны мақтанышпен таныту. Атын шығарып, өзгелер қызығатын елді мекенге айналдыру. Президенттің қолынан алғыс алу сол үлкен жолдағы биік белес. Мен Нұрғали Ибраһим, бұл менің бір күнім емес, менің үлкен арманға апарар аптам. Бұл менің жолым.